Сәрсенбінің сәтті күні Түркістан қалалық емханасындағы әйелдер кеңес алу бөлімінің мұрындық болуымен жүкті әйелдерге арналған түсіндірме конференциясы болып өтті. Іс-шараның маңыздылығын ұйымдастырушылар жүкті аналарға жіті түсіндірді. Түркістан қалалық емханасына қарастына әйелдер кеңес алу бөлімінде бізде қазірдің бүгінгі кішігірім іс-шараларды өткізіп жатырық. Яғни жүкті әйелдердің үйде және жолда босануына байланысты. Мына біздің әйелдер кеңес алу бөлімінде арнайы жүктілерге арналған мектеп бар. Яғни қазір біз евростандартқа енгенбіз, сол себепті арнайы ламаз мектебінде және жүкті әйелдерді босануға дейін дайындау арнайы мектебі. Бұл мектептің мақсаты қауіпті белгілермен таныстыру, пирамида питания дейміз, яғни жүкті әйелдердің қалай тамақтануы, босанғаннан кейін босануға дайындау упражнениялары және босанғаннан кейінгі мынау сақтану жолдарымен түсіндіру жұмыстары. Осы біздің ламаз мектебінде арнайы маман психолог дәрігеріміз бар, сол кісі 5 күн 2 мезгілден сабақ өтеді. 2-3 реттен онлайн, 2-3 реттен онлайн оқисың. Жайлап, асықпай, ешқандай несі жоқ, иә? Бел ауырғанына кішкене пайдасы бар. Жүктілікті әсіресе үлкендер сұрыпталды, белге түсетін ауыршылықты кішкене азайтырады. Оңға солға, сосын онлайн геймс, атқа, оңға, солға, иә? Күнделікті осыны бір мезгіл істеп отырасыздар. Артқа, тағы оңға и солға мүмкін. Сосын жартылай отыру дейміз, иә, тізелеп полын отырмай қоямыз, жартылап тізені бүкейеміз, иә, кішкене аяқтарды ашамыз, арттағы отырамыз. Так, сосын жүктілік кезінде уже жаттыға берсе болады, иә. Сосын толғатып жатқан кезде осындай шариктарды, фитболдарды, иә, роддомда береді. Сосын партнеріңіз болса, иә, партнер бар ғой, қасына серік алып барасыздар босану уақытта. Сондай кезде партнер, мысалы, беліңізде төмен қарап, мысалы, жаңағы ұқалап отыруына болады. Сосын келіп бұл шарикті құшақтап жатуға да болады, иә, толғатып жатқан кезде құшақтаймыз. Ал туғандары болса білесіңдер ғой, иә? Аяғы ауыр келіншектердің назарына көптеген кеңестер айтылып, жүкті әйелдердің үйде немесе жолда босануынан келетін қауіпті де дәрігерлер назардан тыс қалдырмады. Негізінде үйде босану, жолда босану деген болмау керек, и ол болмайды да. Себебі жүкті әйелдік кезінде біз әйелдер, жаңа сіздер көріп өткендей, ананы тууға, босануға дайындау мектебіне қатысады. Сол мектепте оларға қауіпті белгілердің бәрі түсіндіріледі. Біз дәрігерлер есебінде оларға өз тарапымыздан да түсіндіреміз. Мысалыға, босану қазіргі таңда 23 аптадан 40 аптадыға дейінгі жүктілік мерзімінде босану болып саналады. Ол дегеніміз 500 граммнан жоғары бала, ол тірі туылған бала болып есептеледі. Соны алдын алу мақсатында мынау іс-шаралар жүргізіледі. Біздің мынау әйелдер кеңесі бөлімінде школа, мынау алдын ала босану мектебі, ламаз мектебінде әртүрлі іс-шаралар жүргізіледі. Түркістан аймағында шеттерде орналасқан елді мекендердегі жүкті әйелдер осы жаңа айтылған қауіпті белгілер сіздерде байқалатын болса, тез арада перзентханаға жетуге әрекет жасаңыздар. Өйткені сіздердің жетіп келулеріңіз үшін уақыт көптеу қажет. Сондықтан үйде отыра бермей, қауіпті белгі басталған кезде, пайда болған кезде тез келуге әрекет жасаңыздар. Аяғы ауыр аналарға қандай жағдай болмасын, сақтық шараларын біле жүру артық етпейді. Сондықтан да қазіргі таңда жүкті әйелдердің назардан тыс қалмағаны жөн. Ақжарқын Темірхан, Надыр Мақсұтов, Тұран Түркістан. Ақпан айының 18-ші жұлдызында Түркістан көп салалы медицина колледжінің мәдениет үйінде медицина ғылымдарының докторы, профессор, GI холдингінің президенті Сайлобек Шалхаровтың «Өмір толғанысы» кітабының тұсаукесері болып өтті. Шараға Түркістан медицина колледжінің ұстаздары, орталық кітапхана әдіскері Халима Бекмұрзаева, ардагерлер кеңесінің мүшелері, сонымен қатар Өмірзақ Жолдасбеков сынды аты мәлім өнер майталмандары қатысып, кештің сыйлы қонағы болды. Thank you.
Бүгіннің бүтін сөзін көрсеткен аталмыш кітаптың тұсауын қазақтың қазыналы қарттарының бірі Мұсахан Дүйсекеев, белгілі қоғам қайраткері Нұрмахан Өтебаев, ақын Елтай Бимахамбетұлы кесіп, өзінің жаңа бір қыры жазушылық қасиетін паш еткен Сайлаубек Шалқаровқа шалқар шабыттар тіледі. Кештің шымылдығын жасаншы Саматтың орындауындағы Туған жер атты әнімен ашты. Сахна төріне құрметпен Сайлаубек ағамызды шақырып, кештің жүргізушісі сұхбат төріне серік етіп, Дүйсенбек Жұмабаевты көпшілік назарына ұсынып, ел қалаулысына арналған бейнефильмді де жиналған қауым тамсана тамашалады. Өмір толғанысы кітабы ел ағасы халыққа қалаулы азаматтың тәрбиелік маңызы бар пәлсафалық оймен жазылған туынды. Автор өмірінде кездескен уақияларды еске ала отырып, өзінің дүниетанымын, айнала қоршаған ортаға деген көзқарасы мен сезімдерін толқи отырып, қағаз бетіне түсірген. Автордың ойы бойынша кітаптың құрамдық мазмұны, келешек ұрпақтардың өмірлік дүниетанымын, адамзатқа жарасты кемел ойлар ретінде қалыптасуына себеп болар деп есептейді. Сұхбат барысында Сайлаубек ағамыз өзінің терең ойлы, ақ халатты шәкірттерінің бетке ұстар ұстазы екендігін аңғартып қана қоймай, қарапайымдылығымен де көзге түсіп үлгерді. Мұнан соң Болашақ колледжінің директоры Бағдаулет Бегалиев, Халықаралық Қазақ-Түрік университетінің медицина факультетінің деканы Мұрат Сағыналиұлы, Қазақстан-Шымкент телеарнасының тілшісі Өмірзақ Жылдасбеков, марқұм Есжан Айнабековтің жұбайы, тағы да басқа тұлғалар құттықтау сөз сөйледі. Ақынға сый-сияпаттар табыстап, құрмет медальдарымен де марапаттады. Риза болған жұртшылық жазушыны тік тұрып шығарып салды. Шара соңынан колледж студенттері алған әсерлерімен бөлісіп, ізгі ниеттерін жолдады. Колледжіміздің президенті, медицина ғылымдарының кандидаты, профессор Сайлаубек Шалқарұлының «Өмір толғанысы» деп аталатын кітабының тұсаукесері болып отыр. Бүгін тек қана тұсаукесер ғана деп айтуымызға болмайды, сыр сұхбат болды десек те болады. Өйткені өзіміздің ойымызда, көкейімізде жүрген сұрақтарды қойып, жауап алдық дегім келеді. Енді бүгінгі Сайлаубек Шалқарұлының «Өмір толғанысы» кітабына келетін болсам, мен үлкен әсер алдым. Себебі Сайлаубек Шалқарұлы бұл жерде көптеген нақыл сөздерді берген. Соның бірі «Көп жасағаннан сұрама, көп көргеннен сұрама, көргенін түйгеннен сұра» деген болатын. Міне сол себепті Сайлаубек Шалқарұлы бұл кітапта өзінің өмір баянын емес, басынан өткен оқиғаларды, қалай рухани бай болу керектігін, қалай мақсатқа жету керектігі жөнінде ой қозғаған. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ-Түрік университеті Кентау филиалы базасында өткен іс-шараға жоғары оқу орындарының студенттері қатысуда. Шаһарда 30-дан аса ұлт өкілдері тұрады. Олардың халық арасында тыныштығын сақтауда, мәселелерін шешуде алты этномәдени орталығы жұмыс жасайды. Жиында өзбек этномәдени орталығының төрағасы Хашим Абдуллаев алғы сөзді алып, жастарды ел әлеуетін арттыруда бірігіп еңбек етуге, сапалы білім алуға, жастарды достық қарым-қатынаста болуға шақырды. Кентау қаласындағы жоғары орта оқу орындарына шет мемлекеттерден келіп жастар білім алады. Соның бірі Сайду Хула Дирман. Осында дайындық курсында білім алады. Оқуын Қазақстан жерінде жалғастырып, осы елге қызмет етсем дейді. Қазақ ұлтына қызмет қылғым келеді. Өткені қазақ қылы, өте Қазақстан халқы ұлты, өте жақсы мейірімді халық екен ғой. Мысалы, біз үшін үлкен қызмет көрсетсе, бізді де мысалы қарсылап қызмет көрсетуіміз керек. Жиынға қатысқан татар славян ұлттарының өкілдері де жастарға өз пікірлерімен бөлісті. Қазақстан мемлекеті ең көп ұлтты мемлекет, қаншама ұлттардың бауырына басып, өз баласына жағдай жасауда. Енді соның қайтарымы ретінде біз де елге адал қызмет етіп, мемлекеттің өркендеуіне өз үлесімізді қосуымыз қажет деген тұшымды ойларын ортаға салды. Жалпы елбасымыз өзінің дәстүрлі жолдауында жалпы осы үнемі осы Қазақстанда негізгі ынтымақ пен бірлікті сақтап отқан бұл Қазақстан халқы ассамблеясы болса, соның осы Кентаудағы ұлттық мәдени орталықтардың төрағаларын шақырып, осы Қазақ университетінде тәлім алған шәкірттерді ынтымақ пен бірлік қаламыздағы этномәдени орталықтардың жұмысына бұлардың да араластыру, яғни өскелең жастар ассамблеясы деген іспетті осы өзге ұлт өкілдерінің қаламыздағы әрбір өтетін іс-шараларына осы университеттің оқып жатқан түркі дүниесінің жастарын да белсенді тарту. Қазақстан дамушы елдердің қатарына қосылған жас мемлекет дегенмен ұлттардың басын қосып, олармен бір шаңырақта өмір сүруге қадам жасаған алғашқы мемлекет. Осындай ынтымақ пен бірліктің арқасында қазақ елі алпауыт мемлекеттермен терезесі теңесті. Жан Әлімбаева, Әубәкір Қанарбайұлы, Тұран, Түркістан.
Бұл шаруа қожалықтардың басқа шаруалардың айырмашылығы жұмысты өз күштерімен бастаған дегенмен мемлекеттен субсидия алып отырады. Тасты таулы аймаққа жылыжай орнатып, 8 соттық жерге өнімін еккен кәсіпкер пайдасында көріп үлгерген. Шаруа иесі алдағы уақытта жұмысын ұлғайтпақ ниетте. Бір рет өнім алдық. Көзгісі енді сәл қиындау болды, үйренбегеннен кейін. Мынау енді 3-ші егуіміз ба. 10 тонна, 15 тонна алсақ пайда отырды. Жанынан қоссақ па деп үлкейтіп расширенді. Биылғы ауа райы осы шаруалар қаратқандай күн жылы, көктем ерте шықты. Әрине оған шаруа қожалық иелері де қуанышты. Себеп қыс бойында қара отын пайдаланып, өнімдерін үсіріп алмаумен әлекке түседі. Дегенмен әрбір шаруа еңбектің наны тәтті екенін ұстанады. Ауыл әкімдігі қолдан келгенше шаруашылықпен айналысам деген әрбір тұрғынға қолдау көрсетеміз деп отыр. Себеп елбасының өзі ауыл шаруашылыққа баса назар аударып отырады. Жылыжай салу қолға алынған. Ол бойынша мынау Үңгілсай жақтағы Серік Садырбаевтың жылыжайын айтуға тұрады. Екінші кезекте міне 2016 жылға Байылдыр ауылының азаматы өзіміздің Нұрбек Өмірбеков қолға алды жылыжайды. Алған ұстанымы өз күшімменен, өз жаңағы қолымдағы өзімнің қолымдағы нелерменен өзім салам жылыжайды деген мақсатпенен жасаватыр. Но егер кредит аламыз деген жағдайда біз оған көмектесуге дайынбыз. Қиындықты артқа тастап өз істердің алғашқы жемісін көре бастаған екі отбасы бүгінгі күні бизнестерін ары қарай дамытып, жұмыссыздарға тұрақты жалақы төлеуді де жоспарлап отыр. Бұл кәсіпкерлердің бүгінде алдарына қойған мақсаттары айқын, бірақ оны іске асыруға тағы да қаражат жетіспейді. Несие алу үшін кепілдікке қоятын жылыжайда төмен бағаланады. Дегенмен де қол қусырып қарап отырған жоқ олар. Мемлекет тарапынан қолдау жасалып басталған істің аяқсыз қалмайтынына сенімдері мол. Жанна Әлімбаева, Әубәкір Қанарбайұлы, Тұран, Түркістан. Кентау қаласында сүт цехының жұмысы жатқанына бір жылдан асты. Сүт өңдеу цехы бойынша жеке кәсіпкер жеті жарғы жалпы құны 25 миллион теңге максимум несие ұйымынан қаржыландырылған. Аз уақыт болса да өз тұтынушыларын таба білді. Қазір мұнда 9-ға жуық сүт өнімдері өндіріледі. Алғашқыда шағын цехта бастау алған өнімге күннен күнге сұраныс артып, жұмыс көлемі де ұлғайған. Сондықтан қала әкімінің қолдауымен жер беріліп, қазір мұнда үлкен нысан бой көтеріп кәсіпкер жұмысын қарқынды жүргізіп отыр. Ешқандай қосым жоқ, бәрі натуральный сүтті аламыз нелерден, фермерлер әкеледі, крестьянский хозяйстводан. Сол процесіміз пастеризуем 94-96 градусқа, баклашкаларға қоямыз, пасават етеміз. 20-ға жуық адамда жұмыспен қамтып отырған цехтің өнімдері тек қалада ғана емес, басқа да аудандарға өнімдерін тасымалдап отыр. Себеп мұнда әрбір өнімнің құрамын бақылап отыратын жетік мамандар жұмыс жасайды. 300-ге жуық сауын сиырларынан 1000 тонна сүт өндіріліп, толығымен жеке кәсіпкер жеті жарғы сүт өңдеу цехі арқылы қайта өңделіп, қала базарлары мен әр сенбі күндері ұйымдастырылатын жәрмеңкеде қала тұрғындарына сатылуда. Жеті жарғы деп аталатын сүт цехтің директоры жас кәсіпкер Ахмет Өтепбаев болашақта сүт цехті ұлғайтып, республикаға өнімін шығаруды армандайды. Цехымыз күннен күнге үлкейіп, өсіп жатыр. Продукцияларымызды 1000 шақты литрге дейін өңдеп жатырмыз. Қазіргі болашақта мақсатымыз 2000 литрге дейін жеткізу болып жатыр. Қала тұрғындарын қазіргі таңда өзіміздің брендке айналған Кентау сүт өнімін алуға шақырамын. Айта кетейік, кеңес үкіметі кезінде Кентау қаласында дүрілдеген үлкен сүт цехы жұмыс жасаған. Енді міне қала жастары өткенге көз жүгіртіп, қаланың өркендеуіне өз үлестерін қоспақ. Қазіргі таңда жеке кәсіпкер жеті жарғы тәулігіне 1000-нан аса тонна сүт өңдеп, пастерленген сүт, айран, қаймақ, сүзбе, құрт, май өнімдерін шығаруда. Жанна Әлімбаева, Әубәкір Қанарбайұлы, Тұран, Түркістан.